Көздегі күңіренген күнде мұңаямды өкпелеймін кімге келем үнсіз аңдамай өкініш пе бұл қалай жеткізбейтін арман-ай өтеді өмір жалған-ай амал бар ма өмір осылай сынағына көнесің тағдырыңа ересің ай өтеді зымырай жалған өмір Мама у тебя вот такой нос был. Да нет. Да, я помню. Көктемгі жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұл қалай өтіп өмір жалған-ай әуресіне салған-ай амал бар ма өмір осылай сынағына көнесің тағдырыңа ересің ай өтеді зымырай жалған өмір амал бар ма өмір осылай сынағына көнесің тағдырыңа ересің ай өтеді зымырай жалған өмір мен денсаулығыма менің көңіліме көп не тілек айтып жатсыңдар оған көңілім шаңырақтар тілектеспесін амандық болсын денсаулық болсын әмин сақалдан аман болсын мына енді келе жатқан жаңа жыл бәріңізге тек қана амандық әкелсін денсаулық ауыл сақалдан аман болсын барлығымыз кететін болсын алла оған шипасын беретін болсын тілектеспіз амандық тілеймін денсаулық